Күрделі функцияның туындысы. Күрделі функция тақырыбы бар. Бізде алдыңғы видео сабақтарда міндетті түрде қараңыздар. Күрделі функция дегеніміз не? Кейбір кезде бір функцияның ішінде тағы бір функция тұрады, оның ішінде тағы бір функция, оның ішінде тағы бір, яғни бір функцияның ішінде бірнеше функциялар тұруы мүмкін. Ол матрешка ойыншығына ұқсайды, бір нәрсенің ішінде біреуін ашсаң тағы біреу тұрады, ашсаң тағы біреу тұрады, ашсаң тағы біреу тұрады деген сияқты, иә. Осындай кезде туындыны қалай табамыз? Туындыны ең сыртқы функциядан табамыз. Яғни ең сыртқы мен жағында f па, f-тан табамыз. Ішіндегілерін қозғамай, соның ішінде тұра береді. Қалай тұрды, соның ішінде тұра береді. Яғни біз ең бірінші сыртқы қабықты ашамыз. Сыртқы қабықты ашып тастағаннан кейін бізде мынадан кетті, мынау кетті, енді мынау қалды. Соның туындысын табамыз, бірақ оның ішіндегісі тұра береді. Оны ашқаннан кейін мынадан туынды табамыз, бірақ оның ішіндегісі тұра береді. Сосын барып, оның ішіндегі ең соңғы нәрсенің туынды табамыз. X-тің туындысы бірге тең, сондықтан оны жазбасақ та болады. Яғни біз не істейміз? Әрқашан сыртқысын туындысын табамыз, ішкілері соның күйінде қала береді соның ішінде, туындының ішінде. Сосын оны ашып тастағаннан кейін келесісін туындысын ашамыз, оның ішіндегілер тұра береді туындының ішінде. Солай. Енді бұны мысалмен келтірейік. Айталық, менде f, g, h функцияларының үшеуін таңдаймын. Мысалы мен f ретінде айталық мен x-ні n дәрежесінде, x-ні n дәрежесі мысалы fx-тен болады айталық x-тің квадраты. X квадраттың туындысын тап десе, әрине мен оп-оңай тауып беремін. Мына заңдылық бойынша мына n алдыға түседі, 2 болады. Және x-тің дәрежесінде n минус 1, 2-ден 1 айтсақ 1 қалады. Яғни 2x қалды. X квадраттың туындысы 2x. Ал егер менде x квадрат емес, бір нәрсенің квадраты тұрса, бір нәрсенің квадратын туындысы тапқан кезде, бәрібір жаңағыдай мына квадрат түседі да, сол нәрсенің өзі қалады. Сосын барып мен көбейтемін сол тұрған заттың туындысына. Ары қарай жалғастыра береміз бұны. Яғни ол күрделі функция. Енді қараңыз. fx менде x квадрат болды. Енді мынау g. gx алайық менде gx айталық болсын. Мысалы синус x болсын. Синус x болсын. Және hx менде болсын. Нардан кез келген біреуін өзіңіз таңдасаңыз да болады. Айталық мен hx-ке алғым келіп отыр. Мысалы, мынау a-ның x дәрежесі деген зат бар ғой, a-ның x дәрежесі. a-ның x дәрежесі деген сөз, a-ның орнына қандай бір сан қойыңыз деген сөз. Мысалы, мен алғым келіп отыр 5-тің x дәрежесі. a-ның орнына оң сан қойыңыз, 5-тің x дәрежесі. Енді қараңыз, егер жеке-жеке туынды табатын болсам, менде 5-тің x дәрежесінің туындысы h', 5-тің x дәрежесінің туындысы. Қараңызшы, a-ның x дәрежесінің туындысы қойғанда, a-ның x дәрежесін жазасыз, қайтып. Сосын ln мына a-ны қоясыз. Яғни 5-тің x дәрежесін жазамын да, ln қайттан 5-ті қоямын. Егер мен бөлек мынау синус x-дің туындысын табатын болсам, синус x-дің туындысы g функциямыз. Ол косинус x. Енді күрделі функция жасау үшін мен бұларды біріншіне бірін салып қоямын. Яғни h-ты аламда g-дің ішіне салып қоямын. Мына hx 5-дің x дәрежесі. Оны аламда g-дің ішіне, мынаны орнына қойсам, сол кезде g-дің ішіндегі h шығады. Яғни синустың ішіндегі мына 5x шығады, 5-дің x дәрежесі. Мынандай бір функция шығады. Енді осы нәрсені алып, g hx-ті f-тің ішіне салып қойсам, f g h x шығады. Шамалы. Мынандай күреңдеуді салайық. Мынаны аламда мен f-тің x-ін орнына қойып қоямын. Сол кезде синус 5-тің x дәрежесінің барлығы бұлай квадратталып тұрады. Өйткені f функциясы ол квадрат. Мына квадрат негізінде синустың өзіне жазып жатады. Егер сіз бір кітапта бір мысал келтірсеңіз, былай жазылып тұрады ол. Енді жаңағы заңдылық бойынша күрделі функцияның туындысы деп отырғанда, мен бірінші ең сыртқысын табамын. Мынада ең сыртқысы синус емес, burada ең сыртқысы квадрат. Яғни ең сыртқы менде f па, онда квадрат ал. Квадраттан туынды қалай таптық біз? Квадрат алдыға түседі. Мына нәрсенің туындысын тапсам, мына нәрсенің барлығының туындысын тап десе, мені квадрат алдыға түседі. Мына y'-ті табайық енді. y' тең болады. Мені квадрат алдыға түседі. Бірақ мына g hx сол күйінде тұра береді. Яғни синус 5-тің x дәрежесі солай тұра береді. Енді бірінші қабық ашылды. Мен мына квадраттың туындысын таптым. Енді оны алып тастаймын. Яғни оны жауып тастаймын. Оған қарамайым. Енді мен мына келесі функция сыртқы ол синус. Яғни мен синустың функциясына көбейтеміз. А синустың функциясы ол косинус x. Яғни мен жазамын косинус деймін да, мына нәрсе тұра береді. 5-тің x дәрежесі.
Енді бұны жасап болған соң мен бұл синус тауып тастаймын. Енді не көрсем, мен 5-дің x дәрежесін көрсем. Ал 5-дің x дәрежесінің туындысы бізде бар. 5-дің x дәрежесінің туындысы бізде 5x ln 5. 5-дің x дәрежесі ln 5. Осындай бір үлкен нәрсе шығады. Енді мынау бізде осылай негізі қалдырсақ болады, бірақ көп жағдайда жинақтау керек, иә? Бұл алдындағы тригонометрия тақырыбының формуласында, мысалы, мынарда 2 синус альфа косинус альфа деген сөз, синус 5-дің x косинус. Ол формулаға жинақталады синус 2 альфа деген. Сондықтан мен мына өрнекті аяқтап тастай аламын. Былай, синус 2 альфа деген 2 көбейтіледі 5-дің x дәрежесіне. Әрине 2-ні 5-ке көбейтіп 10 деп жаза алмаймыз, себебі мына 5-дің дәрежесі бар, 2-ның дәрежесі жоқ. Негіздері көбейтеді, егер олардың дәрежелері бірдей болса. Мысалы, мынарда x дәреже болса, онда екеуін көбейтуге болатын еді. Ол мынау алғашқылары, және мынау қалды, оны мен алдына жазып қояйын. Ол синустың құрамында тұрған альфа деп ойлап қалмас үшін алдына былай жазып қояйын. Міне, яғни не шықты? Мына күрделі функцияның туындысы шықты. Мынарда қарастырылған күрделі функция жаңағы күрделі функция менде былай болды. Синустың квадраты міне ол тұр. 5x дәрежесі. Яғни сіз кез келген күрделі функция құрастырып таба берсеңіз болады. Ең маңыздысы біліңіз. Ең сыртқысынан туынды табасыз, ішіндегілер тұра береді. Көбейтесіз, келесі қабықтан туынды табасыз, көбейтесіз, келесі қабықтан туынды табасыз, сөйтіп, соңына дейін дейін туындылай бересіз. Егер мен мыналарды басқаша қоятын болсам, мысалы f-тің ішіне g, g-дің ішіне h салдым ғой. Егер мен басқаша қылып салатын болсам, онда туынды басқаша болып өзгеріп кетеді, мынандай шықпайды. Осы күрделі функцияның туындысы дегеніміз.